Елорданың өсіп өркендеуіне жан жақты дамуына әрбір астаналық өз үлесін қосып жатқан сөзсіз. Сондықтан Астана өз тұрғындарын әрқашан мақтан етеді. Халықтың еңбегін бағалап, ынталандыру мақсатында бірнеше жылдан бері Астана таңдауы жалпы қалалық байқауы ұйымдастырылып келеді. Биыл да жеті аталым бойынша жеті саланың маманы үздік атанды. Олардың әрқайсысы қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етіп, астаналықтардың тыныш ұйқысын кепілдейді. Саламатсыз ба? Инспектор келді, полиция капитаны Таумаханов. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Бауыржан Таумахановтың осы салада жүргеніне 10 жылдан асты. Өз кәсібін шексіз сүйеді, жұмысына жауапкершілікпен қарайды. Оны қала тұрғындары да растап отыр. Участковый он очень хороший. Бауыржанды танығаныма 4 жылдан асты. Ол өте қарапайым жігіт. Уақытылы келіп, қал жағдайымызды сұрап тұрады. Жас болса да жұмысына ұқыпты екені көрініп тұр. Бауыржан Маратұлы. Байқауға қатысқан 13 полицейдің ішінен ол 2014 жылдың үздік учаскелік инспектор атанды. Бұл астаналықтардың шешімі. Демек, Астана таңдауы. Биыл бірінші рет Астана таңдауы байқауына қатысып отырмын. Осы таңдауды жеңіп ұтып шығам деп ойлаған жоқпын. Бірақ ұтып шықтым. Маған дауыс бергендерге көп рахмет. Астана таңдауы 2014 байқауында үздік дәрігер, үздік қоғамдық көлік жүргізушісі, үздік жол жөндеуші мен мұғалім де бар. Қала басшысы сондай-ақ үздік аудан, үздік аумақтық және үздік мемлекеттік орган жетекшілерін де марапаттады. Ал Астана Энергосервис акционерлік қоғамы үздік кәсіпорын ретінде шағын автобус кілтіне ие болды. Қоныш Қанатұлы, Дидар Елеуов, Қазақстан ұлттық арнасы.